сауд арабиясы бастаған коалиция йеменнің солтүстігіндегі кушар елді мекенін бомбалап 12 баланы мерт қылды сонымен қатар 10 әйел қаза тапқан тағы 30 шақты тұрғын жараланып ауруханаға түсті олардың 14 і жеткіншек дәрігерлердің айтуынша балалардың кейбірі ес жатыр Еменде иранға сүйенген шиит хуситтер мен сауд арабиясы қолдаған сүннеттер төрт жылдан бері соғысып жатыр әскери жанжалдан ондаған мың адам қаза тапты елді аштық жайлады екі миллионнан астам емендік үйлерін тастап кеткен кезінде араб коалициясын қарумен барлау мәліметтерімен қамтамасыз еткен батыс болса енді жауласушы тараптарды соғысты тоқтатуға шақырып отыр